Шомылу маусымының басталғанда кешет, қазірдің өзінде қайғылы оқиғалар тіркеліп үлгерді. Суға кеткен деген суытта суық хабарларды естіп жатырмыз. Есіл бойында 17 судың бетінде жаңа белгілер қойып қойған, суда шомылуға болмайды деп. Адамдар жаңа соған қарамай, суға шомылып жатады. Төтенше жағдайлар қызметі қауіпсіздік шараларын күшейттік дейді. Алайда суға кету оқиғалары негізінен суға түсуге арналмаған орындарда болады екен. Сонда азаматтар ескертулерді елемейтін болған ма? Ақбөпе Тәңірбергеннің зерттеуі. Өзеннің ағыны қатты, шомылуға болмайтын аймағында жүрген ол қыздар құтқарушы қайығын байқаған бойда тұра қашты. Өздерінің қауіпті жерде жүргенін біледі. Осылай қашып кетеді балалар. Ата-анасының қараусыз келеді, шомылады, түсіндіреміз. Кей кездері түсінеді, кей кездері түсінбей кетеді. Бас қалада түбі тексеріліп, шомылуға рұқсат берілген жалғыз жағажай бар. Бұдан бөлек өзеннің өзге 17 жері аса қауіпті аймақ деп бекітілген. Түсуге болмайды деген белгі мына жерде де тұр, бірақ мына балықшы біздің көзімізше жаңа ғана судан шықты. Күн райы салқын, жел күшті, азаматтың бойындағы мұндай батылдық әрректе жатқан шөлмектің арқасы деп түйдік. Конечно, боимся. Қорқамын. Я суға кірдім жаңа. Жағасында ғана жүрдім ғой. Әрі бармаймын. Это где-то месяц назад. Бір ай бұрын көрдік қой. Тура осы жерде бір адам суға кеткен. Мен арасында балық аулаймын. Болды. Барлық қауіпсіздік шараларын білем. Өз шамасының шарқын білмегендерге ағыны қатты суға төтеп беру қиын. Құтқарушылар ескертіп ақ жатыр. Тек судан шық деп бұйырып жаза қолдану олардың құзыретінде емес. Біз жаңа ескерттік, үш қыз болды. Үшеуін ескерттік, суға шомылуға болмайды деп. Олар жақсы жарайды, біз қазір шығамыз деді, көзіміз іште шықты. Және де жаңа киімдерін киіп, кетіп баратқандай болды. Бізді басқа жаққа шақырды, сол жаққа бардық. Бір 10 минуттай уақыт өткен соң, жедел шұғыл кезекші біз шақырдық, мына жақта адам батыватыр деген жаңағы информация, ақпарат түседі. Біз келген кезде жаңа 10 минут бұрын айтып кеткен қызға жаңа болмайды деп шомылуға. Ол қыз жаңа батып кетті. Құтқарушы айтып отырған оқиға тұрғындар жабайы жағажай деп атап кеткен осы жерде болыпты. Атында да тұр ғой, арнайы шомылуға болады емес, болмайды деген белгі тұрса да келіп түсетіндер саны көп. Елордада суға түсу маусымы ресми түрде жаздың бірінші күнінен басталды. Бірақ бұл мерзімді күтпей көктемнің ортасында суға күмп бергендер бар. Мысалы, 30 сәуір күні бір адам суға кеткен. Ізін суытпай артынша тағы үш адам суға батыпты. Бәрде рұқсат етілмеген жерде шомылғандар. Енді қазіргі алаңдатып отырған бізде канал Нура Есіл деген бізде осы пригородный тұрғын алабының жерінде бар. Ол жерде 2018 жылы өкінішке орай бізде 7 бала суға батып кетті. Сол себептен ол қазір каналға арнайы рейдтер жүргізіп, сонымен бірге ол жерде полиция қызметкерлерін бекітіп отырмыз. Осы жақында өткізілген рейд бойынша сол жерде өкінішке орай тағы да балалар кездесті. Ата-анасыз өздері шомылып жатқандарын, оның бәрін біз белгілеп, реттеп және де ювеналдық полицияға өткізіп бердік. Түсіндіреміз, мұндай жерлерде шомылуға болмайды деп, бірақ жаңағы адамдар жартысы тыңдайды, жартысын тыңдамайды. Мұндай кезде жаңағы полиция қызметкерлері протокол толтырып, жаңағы біріншіден ескерту жасайды, егер де қайталанса, онда жаңағы штраф төленеді. Маусым басталмай, суға кету басталып кетті. Осы себепті де құтқарушылар биыл ертерек күшейтілген жұмыс түріне көшіпті. Қайықпен әр 2 сағат сайын өзен бетін барлайды. Тағы түрлі сала мамандарына дәріс өткізеді. Мұндай оқу жиынына біз де қатыстық. Бүгінгі тақырып суға батқан адамға алғашқы көмек көрсету. Кәдеңізге жарап қалар, біле жүріңіз. Алғашқы көмекті судан көтеріп, жағаға немесе қайыққа жеткізгенше көрсете бастау керек. Үстін құрғатып, ауыз және мұрын қуысын судан тазартып, ұртына таза орамалдан істелген білекше немесе кесек ағаш салу қажет. Тез арада жасанды дем беріп, жүрек тұсына массаж жасауға кірісу керек. Зардап шеккен адам көп уақыт бойы су астында қалып, ессіз жатса, тұншығып немесе клиникалық өлім жағдайында болса, дереу дәрігер шақыру қажет. Адамды судан алып шыққан кезде, адамда суға батып атқан адамда көбінесе
паника қалады. Я не могу понять. Қобалжу. Қатты қобалжу болады. Ол қобалжу кезінде адам өзінің жанын сақталып қалмақшы болады. Сондай кездерде адам құтқарып атқан адамның өмірін ол басты деп санамайды да, өзінің өмірін басты деп санағандықтан екінші адамды суға тартып алып кетуі мүмкін. Сондықтан құтқарар кезде біріншіден құтқарып жатқан адамға бір қолымызды береміз. Егерде ол иықтан жоғары мініп атса, онда адамды сәл итеріп, қайтадан қолымызды береміз. Егерде адам есін жоғалтқан болса, онда мойнынан емес, қысып тұншықтырып алу мүмкінбіз. Қолтық арасынан, қолынан, немесе шашынан ұстап, судан шығарамыз. Сақтану керек, құтқарушылардың айтары осы. Себебі жаз келгені кеше ал, елімізде 76 адам суға батқан, оның 40-ы балалар. Сол осы 2-3 айдың ішінде өкінішке орай әлі оқиғалар тіркелуі мүмкін. Сондықтан осы біздің азаматтарға абай болыңыздар. Өйткені су ол тізі жау сіздерге айтып келмей, сіздердің туысқандарыңызды, балаларыңызды алып кетуі мүмкін. Сондықтан суға шомылу кезінде, демалу кезінде абай болыңыздар.